Қазақтың ұлттық сусындары шұбат пен қымызға субсидия бөлінбек биыл. Осы мақсатқа республикалық бюджеттен 21 миллиард теңге қарастырылған. Сондай-ақ бұл қаражат сүт, жұмыртқа, күркетауық пен бройлерлік құс еттерінің өндірісін дамытуға да бағытталған. Жалпы 2012 жылы субсидиялаудың жаңа түрі енгізіледі. Бұл туралы бүгін ауыл шаруашылығы министрлігінде өткен апталы брифингте белгілі болды. Бір аналық мал басына 12 мың теңге көлемінде субсидия төленеді. Осы мақсатқа республикалық бюджеттен 2,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Сонымен қатар субсидиялау жаңа критерийлерімен бойынша шаруашылықтың бір бас асыл тұқымды малы болса да, ол да субсидиялауға жатады.